Жыл басы наурыз мереке, ақ нұрға әлем боялды. Наурыз тойы береке, тіршілік жаңа оянды. Армысыздар, қазақ елі! Баршамыз асыға күткен Наурыз мейрамы келіп жетті. Наурыз мейрамы құтты болсын! Наурыз мерекесін наурыз көжесіз елестету мүмкін емес. Наурыз көжені бүгінгі дайындайтын апасы мен Мағжан бүгін дайындайды. Сіздерге қалай әзірлеу керек екендігін түсіндіреді. Сөз кезегін апасы мен Мағжанға берейік. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын, наурыз мерекелеріңізбен. Бүгінгі міне немерелерімізге, семьямызға арналған наурыз көжемізді жасағалы жатырмын. Ең бірінші етті асып аламыз. 2 сағат етті асып, дайындап аламыз. Содан кейін 7 түрлі, қазақтың өзінде 7 түрлі дәндері бар қосылатын. Сол дәндерді қосамыз. Міне бидайымыз бірінші. Ең бірінші мына сүрленген соғымның етін сақтап, ұзын сарыға қойып қояды ғой наурыз айына. Сол наурыз айына наурыз көже жасағанға дайындап, тығып қойғанымызды шығарып, міне бүгін асқалы отырмыз наурыз көже жасап. Осы балаларымызға, немерелерімізге наурыз көже жасап бүгін дайындап бере отырмыз. Молшылық болсын деп міне бидайды бірінші салынады бидай, содан кейін тарымыз бар, арпамыз бар, содан кейін құрт дәмді болу үшін, әсіресе құрттың дәмге көжеге деген қасиеті күшті. Содан кейін қатығымыз бар, сүтіміз бар, сонымен 7 тағам болады. Міне 2 сағат етіміз пісті. Енді етті алып. Сүрленген ет болатын болса, оның ішіне тұз салынбайды. Көресіздер, алдын ала тұз салып қоюға болмайды. Міндетті түрде қарап отырасыздар. Міне, апамыздың сақтаған, соғымнан сақтаған сарқыты жаңа сүрленген, сондықтан біз тұз көбірек салған жоқпыз. Осыны ұсақтап тураймыз Мағжан екеуміз. Мағжан, мамаң екеуің турай беріңдер. Мен мынаны араластыра берейін. Көжені бидайын сап. Салып болдық, міне көжеміз дайын. Енді дәмін көреміз. Мағжан дәмін көрші. Тәттісін-ай. Еті ет турап салыңдар. Неғұрлым ұсақ болса, соғұрлым дәмдірек болады. Етін салыңдар. Етін саламыз енді. Етті салып болғаннан кейін араластырамыз. Мағжан сал. Ой, молодец. Жарайсың, Мағжан. Мағжан наурыз көже жасады. Апасына көмектесті. Наурыз көжеміз дайын болды. Столға отырып наурыз көже ішейік. Ұлыстың ұлы күніне арнап бата берейін, кәлем балалар қол жайыңдар. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын, қайда барса жол болсын. Ұлыс бақты болсын, төрт бүлк атты болсын. Ұлыс береке берсін, бәле жала жерге енсін. Ұлы халқым тоқты болсын, көйлектерің көк болсын. Қайғы ағайым жоқ болсын. Қуаныштарың көп болсын. Амин. Аллах.